Janarın jabıkanda, kongilin kamakanda, sezimder sazda uem bop, izdeymin seni, izdeymin seni. Ağarıp tan atkanda, mungtınıp kabaktardan, kol azıp jaralı jürek, izdeymin seni, izdeymin janım menin. Arnaladı bol anı, tek sağan janım menin. Arnaladı bol anı, tek sağan. Ağjağın sepken kezde, samal jel ötken kezde, adasıp ümit arman izdeymin. Ümitim ışkan kezde, özgar oq ışkan kezde, kürsünüp kökşiyekke izdeymin seni. İzdeymin janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan. Bir bola. Janım menin, arnaladı bol anım, tek sağan. Janım menin, arnaladı bol anım, tek sağan. Janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan janım menin. Arnaladı bol anım, tek sağan janım menin. Bir ver bolayım janım. Махаббат саябағына қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Демалыстарыңыз сәтті өтіп, дүйсенбі күніне әбден дайын болғандарыңызды сезіп тұрмын. Сондықтан жақындырақ жайғасыңыз. Аружан мен Маликаның дауы қалай шешілді көргіңіз келсе, аңдатпадан кейін. Қатысушылар, демалыс қалай өтті? Нұрлан әбден демалған сияқты ғой, иә. Енді біреу дүйсенбіні қиын күн деп жатады, біреу келсінше эфирге қашан шығамыз деп асығыста, бірақ байқадың ба, Камила, бүгін эфирге шықпаған бір жан бар. Бексұлтан есімі. Неге жоқ, қалай жоқ? Бексұлтанмен хабарың бар ма жалпы? Біз хабарласқан кезде ала алмадық байланыс. Жалпы хабарға шыққан едік. Бір рет заңдап кешірім сұрадым. Енді қалған кейінірек айта жатармыз. Үйде ауырып жатыр деп естідім мен. Тағы да ауырып жатыр ма? Өткен жолы Нұрлан ауырып жатыр, тұра алмай жатыр деп бірден студияға ұшып келіп еді. Бұл жолы қалай болды, болады екен, а? Нұрлан, шынымен де бірден болып қалды ма? Бір көлік апаты деп естіп жатырмыз. Тұрды, онда ештеңе болған жоқ. А, онда кім шығарып жүрген білмеймін, маған да айтып отыр, көлік апатына түсіпті ғой қалай деп. Мен сен айтты деп естігем. Ау? Сен айтты деп естігем. Мен айтты деп естідім. Мен аузыма көлік апаты деген өлді. Жаңағы скорый помощь келіп, жол апатына түсіп қалды деп естідім. Былай болды, мен сыртта жүрген кезде іште өзіміздің дос баламыз болды да, и ол айтты маған, бек шығарып қалды деді. Сөйтіп үйге барған кезде айтты, скорый келді, дәулесін өлшеді, укол салды деді. Сосын барып қарасам ұйықтап жатыр екен, бәрі нормально. Кейін таңертең шығып кеттім. А, демек соңғы көрген кезде ұйықтап жатқан кезде ұйықтап жатты. Бәлкім енді ұйқысы қысып кешігіп жатқан шығар. Нұрланға менің, Аллам саған сабыр берсін, сабыр деп салып қойдың ғой. Дұрыс қой, мен естідім ғой, қараса скорый келді дегеннен кейін сабыр болсын деп поддержка ретінде жазып қойдым. Кейін бәрі сұрай берді, бекші қайда, бекші қайда, сосын айттым, көргенімді айтайын ба или естігенімді айтайын ба дедім. Көргеніңді естігеніңді қосып бір екеуі екі түрлі басы ортасы аяғы бар нәрсе айтсаң болмағаннан кейін жай көргеніңді айтшы. Көргенім сол ұйықтап жатты. Тілдескен жоқсың ба? Екі үш күннің ішінде тілдеспедің ба мүлдем? Немесе аружанмен ситуация болғаннан кейін тілдестің ба? Кеше тілдестім. Не дейсің? Өзі де көрді ғой.
Не дейді сөйді? Біз білік та, біз көрген жоқ. Енді ұйықтап отқан адамдар бар. Тұр, оят, не болды сендерде деп сұрамаймын. Енді ұйықтап отып тілдескен жоқ шығарсың енді, оява да мен. Дұрыс ұйықтап отып тілдеспейсің ғой енді. Бір болмайтын нәрсе сұрап сенде. Жоқ, болмайтын нәрсе болған менен менің ойымша Аружан бүгін айтады да, кәдімгідей көрермендер маған жазып жатыр деп. Жазып жатыр ма кәдімгідей, не болды? Я, жазып жатыр жаңа парақшасында жоқ қойыпты ғой. Сон елдің бәрі маған жазып жатыр да, жаңа ойымдап, енді қалай қал жағдайын сұрап қой деген сияқты. Звандадым, бір телефон көтерді, одан кейін жаздым, былай жауап та берген жоқ жөнді, телефонға да жауап берген жоқ жөнді. Сол мен айтқан Бекшіге де Аружанға, мен араластырмаңдаршы, өздерің шешіңдер қазмет та, бірақ артық айтып берейін. Кем айтып қойсам, мен кінәлі болып қаламын. Керек емес, есе араластырма дейтін болсаң, жаңағы сабыр немесе жаңағы история салмай қой. Ол саған әпше қатысы жоқ. Енді достары бір-бірін қолдайды ғой, енді бір-бірін қолдайды. Кәдімгі көңіреніп көңілі түсіп жүрді ма? Сол күн я көргем. Саған сабырлық тілеймін деген историяны көрген кезде мен бірден Аружанға қатысты ма деп ойладым. Және көрермендердің барлығы солай ойлаған сияқты. А оны білмедім мен. Бекшіге поддержка салып қойған. Тәттілеріңді алып, бір шоколад кәмпиттеріңді алып үйіне барып қайтшы. Жоқ, сосынандай. Егер жігіт керек болса, ауырып жатқан болса, іздейтін адам қалай болмасын. Мысалы мен қыз керек болса, егер қызым сүйіп тұрсам барып табасың ғой, қалай болмасын. Әрекет істеп. Бірақ ондай байқамадым мен. Бір жағынан да Аружаннан да дәметіп жүрмей сондай әрекеттерді қалай ойлайсың? Білмедім оны. Менің ойымша иә, дәметіп жүрген сияқты. Өйткені соңғы ситуацияда Аружан ренжітіп алды ғой ол жігітті. Енді бір кешірім сұрап болсын, бір көңілін бөлеп деген мақсатта. Ол Инстаграм жауап тастады, мен демаламын деді. Кетіп қалды тау жақ, тауға бір жаққа. Сол айтты маған, мен демаламын, короче, еш жақта болмаймын деді. Нұрлан, өтірік айтпашы. Сендер Дана мен прямой эфирге кіргенде сен ұйықтап жатқанын көрсеттің ғой, қалай тауға кетіп қалады? Енді дұрыс қой, түнде келдім ғой мен, дұрыс па? Енді адам айтады шығар үйіне ұйықтау үшін. Мен тауға кетіп қалды деп кішкене үйде де болды деп айтты. Мен таңертең кетеді, түнде қайтып келеді. Все-таки получается, ояу кезінде сен көргенсің ғой, тілдескенсің ғой бірдеме етіп. Естіш қара, ұйықтап жатты деп айтады анау ше. Мен айтамын, түнде келгенде ұйықтап жатты деймін да. А сен қоймайсың, ояу, ояу деп. Естіш кішкене. Негізі Аружан өзіңді сол ренжітіп алдым деп есептейсің бе? Бір сәл болсын кінәлі есептейсің бе өзіңді? Есептедім. Кешірім сұрадым, жаздым, хабарластым. Кешірім сұрадың, не деді? Ол қандай кешірім сұрау болды жаңағыдай? Маликадан сұраған сияқты әйтеуір бір кешірім сұрау болды ма? Жоқ, әлде шын мәнінде шын көңілден сұрады ма? Звондап айттым, мен дұрыс болған жоқ, ренжіме дедім. Кәдімгідей кешірім сұрадым. Не деп жауап берді? Ренжіген жоқпын деп айтты. Енді қалай болса да адам бірден ренішін бас ала ма, бас алмай ма, ол енді адамға байланысты ғой. Бірақ дегенмен Бексұлтанды күтеміз. Егер құрметті көрермен сіздің қолыңыздан келсе, жазыңыздар. Қайда жүрсің, студияда неге жоқсың деп. Бірақ енді бәлкім Бексұлтан мүлдем жалпы осы студияға келуден бас тарта ма, бәрі мүмкін. Қалай болса да бұл мәселе шешілу керек. Айттың ғой, екі түйенің арасында шыбын өлді болып қалды. Не болса да оңынан болсын деп тілейміз. Одан басқа біздің студиямызда Нұрдәулет жоқ. Нұрдәулет болмағалы, иә, бір аптадай болып қалды. Әуелгі бір хабарласқан кезде бір отбасылық шаруаларым бар еді дейді, бірақ деген еді. Бірақ соңғы кездер мүлдем хабарға шыға алмай жүргендіктен енді осы Нұрдәулетке ескертуіміз керек. Осы 2-3 күннің ішінде хабарға шықпасаңыз, Нұрдәулет онда жома қатысушылығы жайлы жаңағы статусыңызды қайта қарастыру керек болады. Өйткені маусымның аяқталуына да көп уақыт қалған жоқ. Бәлкім сіз ұстап отырған орындыққа басқа біреу отырып, аз уақыт болса да соның ішінде өз бақытын тауып кетуге мүмкіндік алар. Оны алдағы уақытта көре жатармыз. Егер Нұрдәулет байланысқа шықпаса, онда әбден жобадан енді бір қатысушы кетті деп жариялауымыз мүмкін. Бірақ оңынан шешілсін деп тілейміз. Хабарларың бар ма жалпы Нұрдәулеттен? Хабарласқан қатысушы жоқ па? Ау. Ол жаңағы өзін енді жаңағы куәлігінде жазылып тұрған дүниені түсінбей, өзі білмей қалды ғой Қарақалпақстаннан екенін. Соны выяснять ету үшін сонымен шаруаларын жасап, шынымен сол жақтан екенін біліп, кішкене ауырып бір жылап жүрген шығар деп ойлаймын мен енді. Енді тым ауыр айттың деп ойлаймын кенже, бірақ қалай болса да бәлкім бір отбасылық мәселелер болып қалған шығар. Міне қазір кенже мен Ильяс айтыстарын бастамай тұрған кезде менің ойымша бірден жалғасып жатқан таныстықпен жалғастырайық, иә? Және ол үшін ортаға Айгерімді шақырамыз, келе ғой. Айгерім, келе ғой.
Осы жолы Нұртас екеуінде бағдарламаның ең басына алдық. Өйткені естеріңде ме, я? Нұртас өткен эфирде жұма күні кәдімгідей эфирге шығу керек еді, таныстықтарын баяндау керек еді, бірақ уақыт жетпей қалды Аружан мен Маликаның арқасында. Сөйтіп студияға келіп, гүл шоқтарын ұсынып кеткен еді ғашықтар күнінде. Содан кейін бір жеке барып кездесіп, тойлап, білмеймін бір кішігірім кешкі ас болса да сондай дүниелер ұйымдастырылды ма? Иә, одан кейін парқа барған болатынбыз, жүріп қайтып сол кезде. Жүріп қайттың да, серуендеп қайттың да. Бір сөзбен айтқанда, ғашықтар күнін тойладың. Қандай күшті. Ой, керемет. Ендеше, оның тойлаудың нәтижесі қандай болған екен, Нұртастың өзінен де сұрайық, келіңіз. Сәлеметсіз бен, Нұртас, қош келдіңіз. Классикалық киім үлгісі өте қатты жарасады екен өзіңізге. Сонымен 15-і күні серуендеп қайттық дейді. Тойлаттыңыздар ғой, ғашықтар күнін. Енді сөйлесіп, бір-бірімізді тануға тырыстық. Одан кейін кездестіңіздер ма, жоқ әлде сол бір кездесу болды ма? Оның алдында кездесу болды. Сурет, видео бар еді. Сурет, видеоларды дайындап қойдыңыз, иә? Оны қазір біраздан кейін міндетті түрде көрсетеміз, бірақ сурет видеодан гөрі бір алған әсерлеріңіз қызық болып жатыр. Өйткені мысалы, себептің өзі қандай күшті, иә, ғашықтар күні, сіз гүл шоқтарыңызды алып келдіңіз, содан кейін Айгерім қандай екен, жоқ әлде ойды жинақтау үшін видеоны көрмей бастамаймын дейсіз бе? Онда одан бұрынғысын айтайық та, одан бұрынғысы жаңағы үміткерлерге бір қатысушыларға бір үлгі сияқты болды негізі ше. Солай ма? Онда міндетті түрде видеосын көріп алайық әуелі, содан кейін сіз айтып беріңіз, қандай кездесу болды. Қандай күшті деп кім жазып қойды соңында? Ілиястық ғой. Ілиястың сөзі ғой. Мен көрдім. Сіз жасадыңыз ба, Нұртас? Жоқ, анау шыққанын айтып отырмын да, бұны қатысушыларды күтіп отқанын мысалға. Как будто анау. Кенже, кешіріңіз, мына жерде әңгімемізді жалғастырсақ бола ма? Жоқ, айта кетпеңізші, тыңдап алайық. Как будто бір кімнің Қадырбаевтың машинасын ұтып алған сияқты болып қуанып шыққаны. Оны мен ар жақтан телевизордан көріп тұрдым. Шыққан кезде шықпай тұрып та өте қаттандай. Бұны вроде нормальный болып тұрды. Жаңалдағы видеосын көрген кезде ар жақтан. И қобалжу қатты болды. Бірінші шыққан кезде. Сізде ме, Айгерімде? Менде, менде. А, сізде? Иә, менде. Себебі ар жақтан олай шығады деп ойлаған жоқпын ғой, жаңағы қуанып шыққаны. Әрине, әрине. Ол айтатын, что мен қуанып шыққанда ол андай кішкене күшті болып қалды өзінен өзі. Әрине, үміткер күтеді дегендей, мен шыққанда андай приятно болады дегендей. Қандай күшті. Қандай күшті. Сөйтіп? Сол күні жолықтық сразу. Сол күні кешкісін уақытты белгілеп, сол уақытта. И бір жарты сағат өйтіп сөйлесе алмай бүйтіп жүреміз ба деп ойлағанбыз негізі. Сонымен барып жолыққаннан бері, қанша екі жарым сағат па, екі сағат па қалай тез өтіп кеткенін білген жоқ. Байқамай қалдық. Иә, байқамай қалдық. Жалпы енді ғашықтардың әңгімесі таусылмайды ғой. Бірақ енді қыз кәдімгідей сізге толығымен ашыла алды ма, таныстыққа ашық па екен, жоқ әлде тұйықтауым екен, ұялып, сызылып кәдімгі көп әңгіме айтпай сөйтіп жүрді ме? Тұйықтау деп ойлағанмын негізі, бірақ енді барғаннан сөйлестік, қайтқанша. Сол сөйлесу не жайлы болды? Бізде ондай болды, ойын ойнадық, сұрақ, жауап дегендей. Где-то бір сағаттан көп, иә, сол ойнадық. Сол ойынның әсерімен, көмегімен бір-бірімізді өте жақсы таныдық деп ойлаймын. Аз уақыттың ішінде болсын да. Танысаңдар айтып берсеңдер. Қандай екен? Не таныдың мысалы осы Нұртас? Нұртас қандай жігіт? Кім? Немен айналысады? Отбасы? Не білдің? Негізі маған Нұртаста ұнағаны, ол анда Арбатта адамдар өтеді ғой, бір влажный салфетка сатып, андай гүл сатып, одан кейін жай ғана андай ақша сұрап,
барлыгына бере-берет андай ак көңүл да. Кол ашык, я жомарт адам экен билдим. Булай сөйлөшкөндө де андай әңгіме калай еркин өздүгмен өзү чыга берет. Солай да. Жалпы сөйлөшкөндө кыйналмайсың дейсиң ғой. Кыйналмайсың вообще. Нұртас, енді сіз бір емес екі мәрте келдіңіз ғой біздің қатысушыларды таңдап. Сөйтіп енді мысалы осы кездесу несімен ерекшеленді сіз үшін? Осы кездесу және басынан аяғына шейін сөйлесумен, бір-бірімізді танумен одан кейін білім уақыт андай жылдам өтіп кеткен сияқты болды осы уақытша. Сіз бір арайлымға жазғаныңыз бар еді ғой, арайлым өзі де куә ғой. Мысалы, сен байқа, мен қыздар шертіп жүріп таңдаймын. Мен де жаңағы сері жігітпін деген сияқты. Демек бір тәкаппарлық байқадыңыз ба? Жоқ әлде қыз толығымен ашылмады ма? Бір сондай бір дүниені байқағаннан кейін жазады ғой ер азамат ондайды. Айгерімнің бойынан байқадыңыз ба бір тәкаппарланып? Жаңа шертіп жүріп таңдаймын деген ол мынандай нәрсе ғой. Негізі тәкаппарлық мен айтылған дүние емес ол жерде. Ол жерде мен бір нәрсеге сүйеніп айттым, яғни өзімнің кішкене кішіпейілдігіммен былайша айтқанда кез келген адамның алдында мен қандай аралассам, сол кісі ойлайды, мені жақсы көріп тұр-ау деп. Ер болсын, қыз болсын мысалға да мен араласқанда. Иә, мен араласам. Жаңағы менің сыпайылығымды ғашықтықпен шатастырып алады дейсіз. Иә, и сол нәрсеге сүйеніп айттым, оны былайша айтқанда есті қыз кішкене не істеп алады ғой, ұстап алады ғой деп ойлаған. Солай ма? Енді мен саған өліп ғашық болып жатқан жоқпын, өзінше болмайды деген сөз ғой, дұрыс сөз айтқан. Сондай ғой енді, иә? Енді ол жағы да бар. Ол жағы да бар дейді. Енді Ильястың қандай күшті деген сөзін қолданыпсыз, енді өз сөз айтсың. Шахкер мырза, мен көріп тұрған мына мелодия болмаса ешқандай романтика көріп тұрған жоқпын. Онда былай істесем бола ма? Қазір Нұртас мырза, мен қазір пікірімді айтып жіберейінші, потом өзіңіз жауабыңызды бересіз ғой. Екеуміз жақсы араласамыз ғой, білесіз ғой. Жалпы әйгерім былай ғой, Шахкер мырза, сіздің керемет сөзіңіз бар ғой, керемет қыз қартайғанын байқамай қалады дейді. Расында мне кажется, әйгерім өзінің сұлулығына ма бір ажарлығына сеніп алған и сонымен жүреді да. Мысалы әйгерім, қарашы, менің ойымша ең бірінші орында қыздардың әдемілігі емес. Өйткені мен сізге былай айтайын, Гүлмира, например, Гүлмираға естеріңізде болса, Құндыздың танысып жүрген үміткер Құндыздан бас тартып Гүлмирамен танысқан болатын. Даже вот, например, арайлым 4 жыл бойы кемеген жандос арайлым таңдап келді. Хотя арай вот сөзінің ішінде кіріп қой, не айтса, например. Бірақ та мен ойымша Шахкер мырза ең бастысы ол қыздың беретін жылулығы да, вот женская теплота деп бекер айтпайды ғой, ал әйгерім мне кажется чисто сол бір әдемілігіне, сол сұлулығына сеніп алғанда, ал андай бір жылулық көріп тұрған жоқпын сөзінің ішінде. Мына жерде отырған жігіттердің көбісі көріп отыр. Молча тоқтаңдаршы сөзді бөлмей. Расында да Шахкер мырза, әйгерім, сен бәрібір кішкене өзің приоритеттеріңді ауыстырып көрерсің. Әдемілік әдемілігі, бірақ сонда әрбір әйгерімнің сұлулығы бар, бірақ жаңағы Гүлмира мен арайлым сияқты кәдімгі әйелдің жылулығын бере аласаң, онда үміткерлер көбірек керек деп отыр ма? Дегенменен қыздардың шамына тиіп кеткен сияқты болды мына жаңағы айтқан сөздер. Қалай болса да жарнамадан кейін әйгерім мен Нұртастың таныстығы жалғаса ма жоқ па, соның куәсі боламыз. Алыстамаңыз. Жалғастырады тікелей эфирін, және Ильяс айтады, әйгерімнен жаңағы бір махаббат ұшқыны, романтика, бір таныстыққа деген ынтаны көріп тұрған жоқпын. Мысалы міне Гүлмира дейді, әйелдік жылулығын бере алғандықтан оған міне Құндыздан бас тартып үміткерлер таңдап жатыр дейді. Арайлым, сенің атыңды да тиіп кетті ғой. Иә, негізі қатты күлкім келіп отыр. Мына жерде түріне сеніп қалған, өзін керемет санайтын, түрін әдемі санайтын жігіт айтып отыр ма деп қоямын да. Ну, конечно, демек, бір адам айтты, мен екінші адам болып айтайын, қабірде құрт жейтін түріңмен мақтанба дейді ғой. Сол бір сөзді қанша адам айтасыңдар тағы? Мен екінші адам болып айта салайын, және де мен сен үшін не айтармын, бірақ мен өзім үшін Аллаға шүкір деймін. Қайтадан Шахкер мырза. Жоқ, Ильяс, сүп сүйкімді қыз ғой қазіргідей. Жоқ, енді бұл жігіттің вкусындағы қыз әйгерім еді ғой. Көзін тығып жүрген, көзін тігіп жүрген,
Солай ма? Жоқ. Қазіргі таңда ол апа болды. Бірақ та сенің ішкі жан дүниең, ішіндегі мына мінездік фундаментің өмір бақи қалады деп тұр, мен соған келтіріп тұрмын. Асем Нәжделасында вообще штыкке бірнеме жоқ. Енді айтып отырғаны қанша жерден сұлу болсаң да, жаңағы мінезіңмен сыйысасың дейді ғой. Вот, вот, вот. Жоқ, просто түсінгенім прямой айтты. Хотя сенің түрің не айс деді. Рекламада айтты, қалай отсын сен, осындай-осындай мағынасы деген сияқты. Я мен не айс деген сөзді мен қолданбайды екем, и білмеймін да оның мағынасын. Да, білмейтініңді білдім сол, реакцияң сондай болды ғой, эмоция өткені. Гүлмира красавица ғой, күнде келіп отыр, тағы басқалар деген сияқты. Салыстырып жалпы қаншалықты дұрыс, әп-әдемі қыз, былай қарап тұрсаң, келіп отыр үміткер, тағы да келеді, жүрегі де таза, өзі де таза. Қалай тағы да келеді? Мүмкін Нұртас соңғы үміткер болып алып кететін шығар. Айғайдам, айғайдам. Сен де көріп тұрған жоқсың ба? Айғайдам, көріп тұрған жоқпын. İlyas айтып отыр ғой, біреудің сөзін қайталама, бірдеме деп жаңағы қандай күшті деген жазуды қойып қойып еді ғой. Өзіне соны плагиат деп тесіп отыр да біз микрофоны. Плагиатчик сенсің ғой. Ол сөзді бізде Талғат дейтін қатысушы болған. Сол шығарып кеткен қандай күшті деп. Талғат жоқ қой. Значит, ол сөздің хозяйыны мен. Сол сияқты Кенжебек. Сен мына жерде қандай күшті туралы сөз емес, мына жердегі махаббат туралы талқыла. Қайдан жоқ айтып өтпейді. Зарина тоже жоқ. Заринаның сөзін айтып отыр, тоже можно. Аружан, это ее право. Жо жана айтып отыр ғой, үміткерлер тағы келеді деп. Негізі бір айдың ішінде сол бір ақ үміткер келді ғой, енді әрең күткен алғашқы үміткердің. Жалпы шынымен де Ильяс айта кеткенде сен түріңе қатты сеніп қалған сияқтысың. Бір шынайылық жоқ, даже эмоцияның өзі сенде жасанды, әйгерім. Мен 18-де болсам да, маған Құдайға шүкір осы уақытқа дейін біраз үміткер келді, дұрыс қой? Жоқ, мен сөзімді білмеймін. Жат, айтыңызшы. Эмоция жасанды деп атсыз ғой. Өткенде мен келген кезде қандай эмоция көрсетті? Эмоциясы жасанды болды. Бойында бір шынайылық жоқ, Нұртас. Біз көріп отырмыз ғой осы уақытқа дейін. Бір шынайылық жоқ бойында, өтірік эмоция. Әйгерімнің ба? Әйгерімнің. Сырт көзге ғой, мен сөйлестім, сөйлескен кезде мүлде басқаша адамша сөйлескен кезде қарапайым, ақшаға былай айтқанда сырт көзге ақшаға қатты қарайды, сосын жаңағыдай стерва дей ма, сондай көреді көбісі ше. Кімді? Былай айтқанда сол сияқты болып андай көрінеді да, былай айтқанда. Әйгерім ба? Иә, ал бірақ на самом деле қарапайым жаңағыдай. Ақшаға құнықпаған. Біз мүлде қарамайды. Серва меркантильная деп тұрған жоқпыз. Жалпы бойында жаңағы түріне қатты сеніп қалған. Енді сен нақты мақтан жатсың ғой, көп үміткерге келді деп ше. Ой, басталды. Жоқ, талай саған шынайы келді ғой, соны біреуінде ұстап қалмадың ғой, не ғой. Шынайы қайсысы келді маған? Енді біразы келді ғой, халық біледі ғой. Халық, мен, например, шынайы келдім. Сен шынайы келдің ба? Шынайы келдім. Біразы келді ғой, соны неғып ұстап қалмадың енді. Енді жүрегім дыз етпесе, шынайы эмоцияны бәрі айтып тұрсың. Сезім до конца ашылмаса, саған деген ұшқыным ашылды, сені ары қарай алып кете алмаған сен кінәлісің ғой. Еще мен келген жоқпын, мен сен шақырғансың сол кезде. Жоқ, жоқ, нақта, мен сен шақырғансың деп мақтанып отырсың ғой. Енді жарайды, осы жерге қатты шығып келдің. Басында не айттың сен? Үміткер болып келгенде сен айтқансың, мен эфирге келетін уақытым жоқ, жұмысым бар, вообще шаршадым бұл эфирден. Сөз көтере алмаймын деп алдында қатты шығып келдің ғой сен деген. Сен де үміткер болып келдің ғой, екі рет содан қатысушы болдың. Мен ол кезде сені тексеру мақсатында. Мен ол кезде айтқан жоқпын, мен қатысушы болмаймын деген. Қара, қара, қара. Мына жерде мен сені тексеру үшін жүрмемен бірге шық, одан кейін Шақ мырза өзіңіз білесіз, мен любовьеме келемін. Хоть ертесін, хоть бірге хоть отырамыз. Потому что я в тебе была не уверена, из-за этого мен шыққан жоқ. Сен сол жерде менімен бірге шығып дәлелдесең, хоть ертесін таң атпастан келіп алатын едік қой, 8:30 осы жерге. Бірақ сен сол жерде шынайылығын көрсетіп бір дәлелдей алмай қалдың да. Менде менің эмоциям бәрі шынайы, осы жерде бәрі подтвердить етіп берді, что мен шынайы адаммын. Жалпы осында қандаймын, сыртта да сондаймын. Қандай мінезім, сыртта да осындай мінезімді көрсетемін. Маған бұл жерде жаңағы шынайылық туралы сендер әңгіме айтпай қойыңдар, түсіндіңдер ма? Махаббат деген екі апталық болғанын енді бәріне дәлелдеп тастадым. Екі апталық емес, оны кім қалай алып кете алады? Сен жаңа жақсы көремін деп бағанада. Енді қара, қара, қара. Шын жақсы көремін деп айттың ғой сен маған бағана. Бәрі мына жерде. Шын жақсы көрген адам, қоғанат шын жақсы көрген адам. Жоқ, қара.
Çın jaksı көретін адамдар келіп жатыр да, бірақ неге екенін білмеймін. Бәрінікінде бір апта, екі апта, бір апта, екі апта. Сонда мен жақсы көремін деп айтқан жоқ. Аружан сезімі болса да, біреу қасындағы жігіті диктофонмен жүрсе, конечно, оны суып қалады. Бәлкім содан да шығар. Жарайды. Өткен күндерге оралмай қояйықшы. Мен таң қалып отырған неге Айгерімге бұл сын айтылып жатыр? Өйткені мен байқадым ба мысалы? Аружан Айгерімге ренжісіп, сен шынайы емессің деп айтатынды бір. Жоқ, бұл менің пікірім. Осы жерде отқаннан кейін көріп жүрміз ғой енді жалпы қандай екенін. Жалпы жақсы қыз жаман деп тұрған жоқ мен Шахмырза. Просто жаңа кішкене ашылып, жаңағы өзін шынайы бейнесін көрсететін болса, үміткерлер біраз келетін сияқты деп ойлаймын. Шынайы мінез осы ғой, осы. Жалпы Нұртасты бұл кісінің талғамында емес деп ойлаймын. Потому что бұл кісі Сафин Данияр таңдап келді ғой. Сафин Данияр мен бұл кісінің жалпы айырмашылығы жер мен көктей жалпы. Бұл қалай жер мен көктей? Қайсы жер, қайсы көк? Жоқ, арты жерге жер мен көк емес, жалпы әртүрлі адамдар деп айтқаным ғой енді. Әртүрлі адамдар. Бір-біріне ұқсамайды деп отырсың. Ұқсамайды, иә, жалпы. Құсын білеміз ғой Айгерімді. Кейін кезде сызылып, дәл Айгерім сияқты отқан қазір уже басқаша баж-баж жатыр. Бірақ мен білмеймін де, Айгерімнің бүйтіп түрім міне деп мис болып бүйтіп жүрген көрген жоқпын. Өзімен өзі бұрышта отырады, өзімен өзі үйге барады, келеді, отырады, жүреді, күтеді. Сендер сияқты бүйтіп жүрген жоқ шайка деді. Иә, шынымен де Айгерім кәдімгі сендер сияқты, ал тоқта, тоқта. Тұра тұр, қауіпті бір сөз айтылған сияқты. Чиковать дейді, чиковать. Сендер сияқты деп кімді меңзеді? Тілімге келмей қалды, чиковать. Жоқ, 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 не деді? Сендер сияқты деп кімді? Чиковать. Аружан точно үйтіп жүрген жоқ. Сен бірінші ойланып сөйлесейші, Нұрлан. Жоқ, Аружан емес, бүкіл қызға айтып отыр, Нұрлан қай мағынада? Чиковать деп отыр, чиковать. Не оның мағынасы? Микрофонмен сөйлеші, Құндыз, не дей отсын? Жоқ, чайковат деген сөздің мағынасы ол өзінше болып жүресіздер деген сөз ғой. Айналайында чайковат деген мен чайковаттың екеуі екі мағынасы екі түрлі. Не, алдын ала кішкене ашуланбай. Иә? Чайковат деп жүресің деген сөз бар. Соны айттың ғой, Нұрлан. Көрсетші, вот, міне. Чайковат деп жүресің деген бар. И чайковат деп жүресің деген сөз бар. Екі түрлі мағынасы. Және де Аружанды қатысып жатыр ғой Шахмырза. Сен түріңе сем қағасың деп, сен уже адамды түрге бөліп жатсың. Сафин Данияр мен Нұртас салыстырып жатсың. Сен де уже адамды түрге қарап бөліп жатсың. Ол бір. Екіншіден түрінде сеніп қалған Айсұлу да отыр бұл жерде, иә? Сөйлемей қанша күн болды келгеніне, жалмау кішкене осындай бір түріңе сеніп қалып, өзің түріңді бір мақтап бірдеңе айтып қалсай, хотя бы кеше салып қойыпты сторисына. Мен деген Мәриям емеспін ғой, поэтому аузымды жауып отырмын деген секілді болып. Солай ма? Біз сен... Біз сөйлеуге мұрша бермей отырмыз ғой, не дейсің? Айсұлу. Құндыз, мен олай айтқан жоқпын Мәриям. Мен былай жауап берген болатынмын саған. Сол күні салыстырма дедім. Мәриям сөйлеп отырды, ал мен сөйлеген жоқпын. Солай сен тиістің ғой, дұрыс па? Типа, Мәриям бүгін активная болып отыр, бірақ та подругасы үндемей отыр деп. Сен солай салыстырған болатынсың, дұрыс па? Сондықтан жаман ниет болған жоқ жаңағы. Жаман ниет менде ешқандай болған жоқ. Сен өзің біз сені бұл жерге біз деп ғой. Сені бұл жерге қонақ ретінде пікірге қосылсын. Өзінің ойын айтсын, көргенін айтсын. Осы 28-е келді ғой. Келген бір опытымен бөлсін деп шақырды ғой. Үндемей сен түріңе қарап отырамын. Мен андай адам емеспін. Мен жасым 28-ге келді. Ақыл айта. Менде ондай жоқ. Сен мен танымайсың, олай айтпай қой. Мен ондай емес. Мен жасым 28-де келіп, былай істе, былай мен ондай емеспін. Әркімнің өзі өзінің ойы бар, өзінің санасы бар. Сен ол адамға қанша айт, сен былай істе, былай істе, ол өз айтқан все равно істейді. Сен нешедесің өз құнды? Тоже 28-десің ба? 27-десің ба? Сен, например, сондай адамсың, сен мұндайсың, сен андайсың деп. Мен байқадым, сен всегда адамның всегда минустарын айтып отырасың, сен былай істе көресің, сен анай, олай болмайды. Сен қанша айт, айт, ол адам санасы бар, ол өзгермейді, понимаешь? Ол пока өзі айтады ғой, адам қалай айтуға болады, тәжірибемен бәрі түсінеді. Например, өмірінде бір нәрсе болады, маған осы адамдар солай айтты екен ғой, сөйтіп істеу керек еді деп, вот сол кезде адаммен түсінеді деп ойлаймын. Өзі таңдап өзгереді дейсің ғой, иә? Құндыз, иә, негізінде сын түзелмей, мың түзелмейді дейді ғой. Шынымен де бұл жерде пікір таласу үшін отырмыз ғой. Бізді пікір айту арқылы мен өзімді қаншалықты көрсетемін, соншалықты мені үміткер таңдап келеді. Айсұлу үндемей отырса маған ешкім де келмейді. Және де сол күні саған тиіскен себеп мен Мәриямен сені салыстыру мақсаты емес, өзім де айттым ол күні. Осы екі күн бойы үндемей отырдым Шахмырза. Қонақ сөйлесінші деп. Өйткені алдында төртінші маусым келген кезде, төрт үш екіге келген кезде Құндыз қонақтарды сыйлай алмадың, сен қонаққа микрофон бермедің деп айтты ғой. Қонақ келді екен деп мен екі күн үндемей отырдым.
Мен үшіншің ғана отырмын, Құндыз. Я, енді шақтың келдің ғой, шықтың кетесің ғой. Қайтып бүгін микрофон ұстап қалдың ғой. Пікір айту деген бар, и адамды сынау деген бар. Сен пікір айтпайсың, сен адамды всегда сынайсың. Понимаешь, сен всегда сынайсың сен. Олай болмайды. Пікіріңді айт, но сынап сен андайсың, сен ондайсың. Я, біраздан кейін Құндыз мен Айсұлуды кәдімгі сырласу бөлмесіне жіберетін сияқтымыз ғой. Енді Айгерімге сын тағылып жатыр. Құндыздың тарапынан емес, Аружанның тарапынан. Я, сенің жаңағы эмоцияларың жасанды. Өтірік қуанасың. Өтірік ұнатқандай қыласың, не үшін өйтіп жасайсың деп. Байқадыңыз ба сондай бір эмоциясының бір шынайылыққа жанаспайдың? Мен тек шынайылықты көрдім деп ойлаймын ше, негізі. Тек шынайылықты көрдім? Иә, тек шынайылықты көрдім. Айгерім, неге өзің айтшы, неге мысалы қатысушыларда осындай пікір қалыптасуы мүмкін? Сен шынайы қуанғандай болып көріндің ба? Иә, мен шынайы қуандым, бірақ та білмеймін неге Аружан солай айтқанын, себебі... Былай жақсы сөйлесемін сонымен. Ол маған бетіме ештеңе солай айтқан жоқ. Сен жасанды. Бірақ енді жаман қызсың деп тұрған жоқпын дейді ғой. Жасанды эмоция көрсетесің. Білмеймін, мүмкін женская зависть шығар элементарно. Я зависть к тебе? Да. Мүмкін не болды ғой? Бетіңе айтып жатыр ғой, артыңнан сөйлеп жатқан жоқ. Yeah, оналда, неге бетіңе айтпадың деп жатырсың? Мен Аружанға қосыламын, мен де оны байқаймын. Осыдан алдында 2-3 күн бұрын мен сені бетіңе келіп айтып кеткем. Маған келіп, у тебя что, личный неприязнь ко мне дегенде, мен саған да дедім да тұрып кетіп қалдым. Неге? Менде сондай бар. Мен негізі оны ботан андай разговорға шақырған болатынмын, андай бір мен жақтырмайтындай не істеп қойдым дегендей да. Мәселелерді шешіп алайық деген. Одан кейін я деді да, и вправду кетіп қалды. Ал мен онымен сөйлескім келді. Білмеймін неге кетіп қалғанын. Сөйлескісі келмеді. А, енді қыздардың тарапынан бір көрелмаушылық бар деп ойлайсың ба? Шақ мырза, мүлдем көрелмаушылық емес. Мен бұл жерде отқан барлық қызға теңдей қараймын. Біреуін бірі көре алмай, мен байқадыңыздар ма, қыздар көре алмаушылықты сырт болсын, осы жерде болсын. Айта кететінім, мен бұл кісіні практика бойынша байқадым. Бізде Асем ханым бар. Бізде киім жаңағы киімдеріміз жөндеп әрлей стилист я. Сол кісі келеді да, енді ол кісінің статусы кішкене төмен ғой, жаңағы редактор, режиссерға қарағанда. Жоқ, енді қалай айтсам екен болады. Бұл жерге қатысы жоқ. Сырттағы адам ғой. Сол кісіге барады да барлығын ызың-ызың етіп бір әңгімелерін айтып, недовольствосын бәрін айтып, Асема, и так настроение жоқ, бәрімізді киіндіреді. Мынаны кисейші, жоқ, неге олай істейді, мен оны кимеймін деп. Одан Әлібек келді. Не болды десем, Әлібек, былай-былай, мүлдем өзгеріп кетті менің көзімше. Мен бардым да айттым, неге сен олай өзгересің? Жаңа ғана Айсұлуға, ой, жаңа ғана Әсем ханымға бүкіл тоныңды көтеріп айғайлап жатыр едім. Редакторларға келдім де майысақ алдым деп, бетіне айттым ба? Айттым. Мен оны көрдім. Болған жоқ негізі. Әсемаға жылап бардым. Ол менен сұрады, не болды дегендей. Одан кейін мен айттым. Былай да бір ішімдегіні не барын бөлістім. Айғайлап ештеңе сөйлескен жоқпын. Просто менен сұрады, не болды. И мен адай эмоциямен айттым да, былай да, былай да болды деп. Бота сол кезде андай қасында отырды да, ештеңе демеді. Одан кейін мен жылап сол өз бетіммен жүрдім, өз проблемам өзімде болып. Одан кейін Әлібек ағай маған келді да, ол сұрады неге екен. Ну, конечно, ол кезде уже эмоциям басылды. Я уже ер адаммен басқаша сөйлеу керек. Негізі енді Айгерімді танып үлгерген енді бір адамдай деп айтпай қойын, бірақ басқамыздан көбірек танып үлгерген қаһарман бар ғой. Келісесің бе осы жасандылығы бар дегенге? Бірінші Құндыздан бастайыншы. Құндызға айтып отыр ғой. Пікір талас білдіріп отыру керек, сені көру үшін деп отыр ғой енді. Сен сияқты пікір талас білдірудің қажет жоқ деп ойлаймын қыз баласын. Өткені сені көрген жігіттер сені асырау үшін емес, сені жаңағы өзімді асырайды деген жігіттер келеді да, яғни саған сеніп келеді. Асыраушы деп келеді. Иә, асыраушы, мені асыраушы қыз деп келеді да бұған. Сондықтан сен сияқты пікірден аулақ болғанды қалар едім, жалпы қай қыздың болсын. Айсұлу келсе өзінің жаңағы пікір таласы емес, бұл жерде айтты ғой, үміткерін күтемін деп келді ғой, иә? Солай емес пе? Айсұлу жұмбақ қыз, Айгерімді де соған теңер едім мен. Айгерім қандай жұмбақ болып келді мына жерге? Иә, мен не үшін танысып көргім келді? Иә, әдемі, иә, сыпайы, иә, тәрбиелі. Тоқтасай, мен ойымды айтып болайын енді. Тәрбиелі. Неге сен онымен танысып көргің келмейді мысалға, иә? Сен оның жұмбағын шешкің келеді, сондай адам. Қызық болады ондай адам. Сол үшін үміткер келеді ондай адамға. Шынайы ниетпен келеді. Ал сенің жаңағы бажылдаған мінезіңді көрген жігіт білмеймін қандай нәрсемен келетінін. Жоқ, мен айтамын да, жоқ мырза. Сондықтан да Айгерімді айтар едім жалпы. Сен Аружанды айтып отырсың, сенің де түрің жоқ па?
Senin türün yok mu jalpa? Var türüm. Ya türün var ya. Al nige sağan kelgen jigitler nige bagalamaysın? Makul baskasın. Aytpaşı soğuk bekiş. Soğuk bekiş. Kanday sabırlı jigit. İmanlı jigit. Sağan janaş barlığın istep jür. Al sen nige şalkay jürsün? Nige erkeligin toqtatpaysın? Nige kiyuge şıqatan kız bo öz-özün dürüst körsetpeysin? Nige baqıldap şaqıldap mına jerge kündelikte jılap sıktap jürsün? Arna sen ayt. Ерлан не дейсің? Я сөйтіңіздер шығып. Мен қаһарманға таңғалды Шақ мырза. Бір біле болса құндыз, аузынан құндыз шықпайды. Саған айгем тұрып айт деп отыр ғой. Сен сұрау тұрасың да құндыздан бастауың керек. Неме бір біле болса құндыз, құндыз деп шығасың өмірің. Жоқ, мен жалпы пікірлерге қатысты ой пікірімді білдіріп отырмын. Айгемнің арасында онда сезім білдірсе жұмбақ қызға. Енді пікірлерін жинағаннан кейін бір микрофон түскенде айтып қалайын деген ой болған шығар, кім біледі енді. Бірақ Айгерім жайлы нақты айтшы, жалпы сондай шынайы эмоция көрсетіп жүр ме, өзің танып жүрсің бе? Айгерім иә, шынайы эмоциясын білдіреді. Қасында шынайы ниетпен келген жан болса әрине. Мен оның бар шынайылығын аша алдым. Әрине, сезім құрығы жетіспеген шығар, бәлкім болатын да шығар ол нәрсе. Алайда ол нәрсені ол өзіне болған қалайтын қызда, яғни шынайы жақсы көрсе, ол барлығын істейтін қыз жалпы. Жаңа өзі де айтып отыр ғой кеше, ауылға барса ауылға барам, қалада барса қалада тұрамын деген сияқты. Сондықтан да бұған кішкене бір сезім оятатын жігіт керек сияқты. Сезімін сол нәрсе жетіспей жүр меніңше. Ендеше енді Нұртастың сенің сезіміңді оятуға мүмкіншілігі бар ма? Енді екі ақ қана кездесу болды, нақты үлкен бір болашақ жайлы сұраудың өзі біртүрлі. Бірақ мынандай сұрақты қоя аламыз деп ойлаймын. Нұртаспен ары қарай танысып, жаңағы тереңінен танығың келе ме? Негізі былай айтайыншы, ұшқын ешқандай болған жоқ. Мен сіздерге не айттым? Отыр, отыр. Ұшқын болған жоқ. Сезімді оят алмадым. Білмеймін, бір болмайтын сияқты. Болмайтын сияқты. Айгермау, қазір ұшқандай бір сезім, ұшқын жайлы әңгіме жоқ қой. Сен танысып жатсың адаммен. Жалпы танысып, кім екенін біліп алсаша өлі. Соған мүмкіндік бересің бе деген сұрақ. Әрине сезім жоқ ұшқандай. Бір көргеннен қандай сезім? Екі күн жолықтық қой. Екі күнде де жаңалдегідей тек сөйлесумен болды біраз нәрсені. Сосын мынандай нәрсе да қалай айтса болады. Сөйлесіп көрдік. Бұл кісі енді андай ғой. Бақытты былайша айтқанда тыныштықтан, тұрақтылықтан сондай нәрседен іздейді. Өзімен өзі болса басқа еш нәрсе керек емес деген сияқты нәрсе. Ал мендегі менталитет просто мынандай нәрсе. Көпшіліктен іздеймін. Вроде басында келген кезде ақ бір шама анық болды. Бірақ жаңағы тек осыға нәрсе кедергі ау деп ойлаған нәрсем сол менталитет қана болды көбінесе. Негізі сол сөйлесу барысында сондай келіспеушіліктер болды. Менталитетке байланысты. Иә, және де іште кейбір нелер болды да. Одан кейін біз екеуміз де білдік кішкене сәйкес емес екенімізді. Нұртас тарапынан да, мен тарапынан да. Демек таныстық тоқтай ма? Негізі біз екеуміз жаңағы екі кездесу жасадық дедік қой, екі кездесуде ортақ шешіммен ағалық қарындас болып солай қаламыз деді. Таныстық демек тоқтайды бұл жерде ресми түрде. Енді тағы бір нәрсені айтып кете салайыншы. Айта ғой. Осы бастапқыда келген кезде билеп келдік қой, енді кішкене бұрын бір 3-4 жыл бұрын бір лезгинкаға қатысқаным бар еді, бір 2 ай болсын. Сонымен билеп берсем егер. Лезгинка ма? Иә, енді лезгинка бар ма? Кез келген адам жалпы TikTok деген нәрсені билейді, бірақ лезгинканы кез келген адам біле алмайды негізі. Мен деген адамдар. Дайынбыз ба жігіттер? Ендеше Нұртас өз сұрауы бойынша мен күтпедім. Таныстықты тоқтатам, бірақ лезгинкамен тоқтатам деп жатыр. Көрейік ендеше, ортаға шығыңыз.
Нұртас жарайсыз. Не жалпы, Нұртастың бит билетінін бес ықтасам түсіме кірмейтін. Иә, рас. Бір ерекше таныстықтың тоқтатуы болды ма? Жалпы 5 жыл бойынша бұндай болмаған сияқты Шақ Мырза. Иә, тарихта бүйтіп таныстықты ешкім тоқтатпаған бір қошып етеп қояйық, Бірақ жаңағы таныстықты тоқтатып жатыр ғой. Айгер мүлдем бірген жоқсың ғой, лезгенге болатын. Жоқ, вообще. Бірақ дегенменен кәдімгі бір-бірінің жаңағы іс-қимыл тілі бір-бірін алып кетті де, байқадың ғой, кәдімгі бұзақ уақыт дайындалғандай, кәдімгі әп-әдемі бидің жалғасын көріп кетті. Биді білмеймін, біле алмаймын. А, біле алмайсың. Бірақ өте жарасымды көрінді. Не болса да бір есте қаларлықтай таныстықтың тоқтауы болды. Ағалық қарындас болып қаламыз деп шештіңіз. Иә.